Әдемі теңіз. Барлығы өте керемет көрінеді. Мұнда кімдер тұрады екен? Сәлем, мен тасбақамын. Мен осы мұхитта өмір сүремін. Бұл жақта менен басқа көптеген жануарлар өмір сүреді. Оларды өз көздеріңмен көргендерің дұрыс. Мен сендерді қонаққа шақырамын. Қонаққа шақырғаныңа рахмет. Біз бірақ жүзе алмаймыз ғой. Мен саған сиқырлы тас беремін. Сен соны үрлесең, аз уақыт суда еркін жүзетін боласың. Біз су астында еркін жүзіп жүрміз. Мен әлі сенбей тұрмын. Қандай ғажап! Мен китпін. Мен мұхиттағы ең үлкен тіршілік иесімін. Бірақ мен өте тыныш және мейірімдімін. Сен шынымен алып екенсің. Сәлем, мен акуламын. Мен жылдам жүземін және мұхитты қорғаймын. Сен қорқынышты емес екенсің. Мен дельфинмін. Мен ақылдымын және дыбыс арқылы сөйлесемін. Сенімен сөйлесу қызық. Мен скатпын. Мен судың түбімен жайлап жүремін. Сен ұшып бара жатқандайсың. Сәлем, мен ит балықпын. Менің үлкен тістерім бар, бірақ мінезім тыныш. Сен өте сабырлысың. Біз балықпыз. Біз әртүрліміз, бірақ бәріміз суда өмір сүреміз. Сендер өте әдемісіңдер. Мен сегіз аяқпын. Менің сегіз қолым бар және мен өте ақылдымын. Сәлем! Мен кальмармын. Мен тез жүземін. Сен өте икемдісің. Мен шаянмын. Мен бүйірмен жүремін. Бұл қызық екен. Мен лобстермін. Мен қатты сауытпен қорғалғанмын. Ал бұл аш шаян. Сендер екеуің де қызықсыңдар. Сен өте сүйкімдісің. Сәлем! Мен атбалықпын. Менің пішінім бәрінен де ерекше. Сен жарқырап тұрсың. Мен медузамын. Мен жұмсақпын және жарық шығарамын. Сәлем! Мен теңіз жұлдызымын. Мен баяу қозғаламын, бірақ теңіздің түбін көріктетемін. Мен су астында жүзіп, әр тіршілікті бақылағанды ұнатып қалдым. Мұхитта әрбір тіршілік маңызды. Бәрі бір-біріне қажет. Барлығы өз ретімен қозғалады. Ешқайда асықпайды. Олар бір-бірімен үйлесімді. Әр қозғалысы әдемі.